Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Атырау мұнай өңдеу зауытының төбесінен от лаулап қою қара түтін будақтады. Кеше болған бұл жайт лезде әлеуметтік желіге тарап кетті. Зауыттың ресми парақшасында осыған байланысты хабарлама жарияланды. Стратегиялық нысандағы оқиға күндізгі сағат 3-тер кезінде тіркелген. Айтуларынша компрессорлардың бірінен ақау шыққан. Кәсіпорынның жұмысына қаншалықты кедергі келгені белгісіз. Облыстың бас экологиялық инспекторы тексеру жұмыстарының басталатынын айтты. Каталитикалық крекингті қосу барысындағы артық газды ауаға шығару фактісі бар. Ол бойынша біздің қазір экологиялық департамент тарапынан тексеру жұмыстары басталды. Дүйсенбіден бастап тексеріс болады. Соңғы бір жарым жылда сотталған қазақстандықтардың 12 сақталып шыққан, заңсыз қамауға алынғандардың судьялардың әділетсіз үкімі себеп. Мұндай жағдай әсіресе Алматы қаласында көп кездесе. Бұл туралы бүгін жоғары соттың республикалық судьяларының кеңейтілген кеңесінде айтылды. Заң мамандары жиналған жиынға тілшіміз Фариза Мұсағызда қатысып келді. Елімізде әр үшінші отбасының шаңырағы шайқалып, әрбір үшінші неке бұзылады. Егер орта есеппен әр жанұяда екі бала деп алсақ, бір жылда 100 мыңнан астам бала әке немесе ана тәрбиесінен айырылды. Бүгінгі жиында жоғары сот төрағасының кеңесшісі Сағатбек Сүлеймен осы мәселені көтерді. Мұндай жағдайлардың алдын алу үшін сотқа дейінгі міндетті медиацияны заңнамаға енгізу қажет дейді ол. Сонда ғана қоғамдағы дәукестік деңгейі төмендемек. Татуласу орталықтарын ашып, тегін сапалы кешенді қызмет көрсетуі. Орталықтар тек дау шешудің орны емес, сонымен бірге халықтың санасына оң әсерін тигізетін, сотталысудың өзі ұят, табиғатымызға жаттылық екенін насихаттайтын, ұлттық идеологиямызды нығайтатын қоғам бұрдасы болуы тиіс. Алқалы жиында заң және сот жүйесіндегі өзге де өзекті мәселелер айтылды. Мәселен, соңғы бір жарым жылда жоғарғы сотта наразылықтар бойынша кассация арқылы 700-ден астам үкім түзетілген. 200 сотталған азамат жағдайын жақсартты. Соның ішінде 12 адам толық бостандыққа шығарылса, 19 адам ішінара ақталды. Сол себепті судьялар жұмысындағы өрескел қателіктерді анықтау үшін арнайы жүйе керек дейді мамандар. Өйткені елімізде әкімшілік, азаматтық және қылмыстық істердің саны жыл сайын көбейіп келеді. Жылдан жылға республика соттарында қаралып жатқан азаматтық, қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылық туралы істердің саны артып келеді. Биылғы жарты жылдың өзінде істер мен және материалдарды қосқанда республика соттарында 2 миллионға жуық істер мен материалдар қаралды. Бұл сот корпусына үлкен жауапкершілікті артатын мәселе. Айта кету керек, бүгінгі кеңейтілген жиын өзгеше тәртіп бойынша өтті. Жарты жылдағы жұмыс қорытындыланып, жоғары соттың жетістіктері мен кемшіліктері талқыланды. Адвокаттар, заңгерлер мен прокурорларға сот жүйесі жөніндегі пікірлерін айтуға мүмкіндік берілді. Фариза Мұсақызы, Замир Убайдаев, Асылбек Құспанов, ұлттық арна. Биыл Алматыда 12 шақырымнан астам жылу желісі жөнделе, сонда 120 мыңнан астам абоненттер үшін газ құбырлары кеңейтіліп, сумен қамтудың жаңа жүйелері жүргізіле бастады. Ал қала әкімі Бауыржан Байбек инженерлік желілерді жаңарту жұмысын жеделдетуді тапсырып, мердігерлерге белгіленген уақыттан кешікпеуді ескертті. Айта кетейік, жаз біткенше мегаполисте жалпы ұзындығы 160 км болатын 350 көшенің жолы тегістелмек. Барлық жер асты өтпелі жолына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол орталықтандыру қағидасы бойынша 600-ден астам аула жөнделеді. Жалпы жұмыстар 420 көшеде іске асырылды, яғни 12 ықшамаудан көбінесе сумен және кәріз желілерінің құрылысы ол Алатау ауданында, яғни Шаңырақ, Ұлжан, Дархан сол ықшамаудандарында жұмыс жүргізілді. Қаланың ортасында тек қана жылу желілерінің құрылысы болып жатыр, жылу желілерін қайта жаңғырту.
Қытайда химиялық зауытта болған жарылыстан 19 адам қаза тауып, 12-сі жараланды. Оқиға орында лапат өрт тұтанып, аспанға қара түтін көтерілген. Соңғы мәліметке қарағанда құтқарушылар өртті сөндірді. Ал зардап шеккендердің барлығы ауруханада жатыр. Дәрігерлердің сөзінше олардың жағдайы тұрақты. Оқиға Чэнду қаласынан бірнеше сағаттық жердегі кәсіпорында болды. Әзірге жарылысқа не себеп болғаны белгісіз. Қазір апаттың мән-жайы тергеліп жатыр. Егер Ұлыбритания Еуропа одағынан шығып кететін болса, корольдік пен АҚШ сауда келісімін жасай алмауы мүмкін. Мұны Лондонға алғашқы сапарында АҚШ президенті Дональд Трамп айтты. Ақ үй басшысының ойынша аталған келісім жобасы Құрама Штаттарға тиімсіз. Ал Британ премьері Тереза Мэйдің мәлімдеуінше, Брексит экономикалық тұрғыдан Вашингтонға да Лондонға да пайдалы. Трамптың пікірінше, Ұлыбритания үкіметін Мэй емес, бұрынғы сыртқы істер министрі Борис Джонсон басқарғаны жөн болар еді. Айта кетсек, Джонсон премьер-министрдің саясатымен келіспегендіктен жақында отставкаға кетті. Соңғы мәліметке қарағанда Лондонда Трампқа қарсы шеруге 10 мың адам қатысты. Демонстранттардың ойынша Трамп президентке лайық емес адам және ол Американы әлем алдында масқаралап келеді. YouGov компаниясы жүргізген сауалнама қорытындысына жүгінсек, британдықтардың 77% Дональд Трампты қолдамайтындықтарын айтқан. Пәкістанда коррупция үшін 10 жылға сотталған экс-премьер Наваз Шариф Лондоннан еліне оралып жатыр. Туған жерінде оны түрме күтіп тұр. Шариф пен оның қызы Мәриям әуежайға жетісімен тұтқындалмақ. Экс-премьер өз отбасымен Лондонда 4-1 қымбат баспана иеленді деп айыпталып отыр. Бірақ Шариф мұны мойындамастан өзіне қарсы іс әдейі ұйымдастырылды деп мәлімдеді. Бұрынғы үкімет басшысын әуежайды мыңдаған жақтасы күтіп алмақ. Кей мәліметтерге қарағанда саясаттан шеттетілгенмен Наваз Шариф Пәкістанда әсіресе халық көп тұратын Пенджаб провинциясында ең танымал саясаткер деген имиджін сақтап қалған. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы Алматы облысының Шалғай ауылдарына жетті. Жетісу өңірінің 250-ден астам елді мекенінде өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы ашылып, тұрғындар электронды қызмет түрлерін кедергісіз ала бастады. Бұдан былай ауылдағы ағайын аудан орталығына сабылмай-ақ қажетті анықтаманы өзі-ақ басып шығару мүмкіндігіне ие. Өтен айлық Гүлшекер Ешова бұдан былай қажет құжатын қалаға бармай-ақ ала береді. Компьютермен кірсе зейнеткер электрондық үкімет порталына өз ақ кіріп, анықтамаларын ешкімнің көмегінсіз рәсімдеуге дайын. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы кейуананың уақыты мен қаржысын үнемдеп отыр. Автобуспен соңғы барып жүргенше міне жердің үйің жанынан келе салып керекті ақпаратыңды алып қайту өзіңнің сондай жаныңа жайлы. Өйткені үйде компьютер бар, немерелерім бар, мен де отырамын мен компьютерге. Үйренуім керек қой. Бұдан бөлек Алматы облысы алғашқы болып мемлекеттік қызмет көрсету стандарттары мен регламенттеріне QR-кодтар енгізді. Енді қолында смартфоны және арнайы бағдарламасы бар тұрғын өзіне қажет қызметтің заңдылықтарын оңай тексере алады. Мемлекеттік қызметшінің де өзінің де құқықтарын да біліп отырады. Жемқорлықтың тәуекелдерін төмендеді, мемлекет қызметкер мен қарапайым тұрғынның арасында қатынас болмайды. Бұның ең басты мақсаты сол. Өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарына әзірге кеңесші маман бөлінді. Ол бастапқыда тұрғындарды электронды үкімет порталын пайдалануға үйретеді. Ал мұндай электронды қызмет көрсету бұрыштары Алматы облысының 400-ге жуық мектебінде ашылып отыр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Петропавлда былтыр салына бастаған оқушылар сарайы биыл қолданысқа беріледі. Құрылыс қарқыны мен мәжіліс депутаттары Мұхтар Ерман мен Сергей Звольский танысты. Қазір нысанда екі ауысым мен 250 адам еңбек етуде. Мамандардың айтуынша, жаңа нысанда Қазақстандағы ең алғашқы IT орталық пен түрлі бағыттағы 14 зертхана жұмыс істейтін болады. Үш қабатты нысан 15 мың шаршы метрді алып жатыр және мұнда 1800 оқушы мен студентке арналған үйірмелер ашу жоспарда бар. Жалпы солтүстік Қазақстанның осы білім саласындағы біраз өзгерістер болып жатыр. Қазіргі таңда республикалық бюджеттің қолдауымен 120 нысан күрделі жөндеуден өтейін деп жатыр. Мына мектептерге 4000 жаңа компьютерлер алынайын деп жатыр. Мына солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің жаңа жатақханасы, яғни 1000 студент тұратындай мүмкіндік болады.
Нұротан партиясының тегін 1000 IT-сынып жобасы әр аймақта жүйелі түрде іске асып жатыр. Бүгін Алматыдағы оқушылар сарайындағы орталықта болған партияның хатшысы Тамара Дүйсенова осылай деді. Оның сөзінше балалар IT-технологияларды барынша терең оқып, игеру арқылы білімін шыңдайды. Сондықтан мұндай сыныптардың маңыздылығы аса жоғары әрі алған ілімді тәжірибеде қолдануға зор мүмкіндік береді. Қазір мұнда жас жеткіншектерге белді мамандар робототехника ішті модельдеу негізі. Балаларды қазір айтып жатырмыз, тек қана оқытып қана қалмастан, олардың білімдерін одан ары қарай күшейту үшін қаланың көлемінде, облыстың көлемінде, республиканың көлемінде үлкен үлкен олимпиадаларды өткізейік. Солардан кейін Қазақстанның жақсы сборный командасын шығаратын болсақ, онда біз шетелге шығаратын мүмкіндіктеріміз бар. Астанада Жамбыл облысының мәдени күндері басталды. Қазанат ипподромындағы этноауылда әулиеталық қолөнер шеберлерінің көрмесі өтіп жатыр. Онда шеберлердің қолынан шыққан әшекей бұйымдары, ағаштан жасалған ыдыс аяқтары қойылған. Сондай көрмеден Жамбылдың музейлер қорынан әкелінген құнды жәдігерлерін тамашалауға болады. Жалпы Жамбылдың мәдени күндеріне атсалысуға 200-дей өнерпаз келген. Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылған шара кешке Есіл жағасындағы амфитеатрда жалғасады. Астана тұрғындарына жаңарған Жамбылдан, асқақтан асқақтаған Астанаға атты тараздықтардың концерті ұсынылады. Келем деушілерге есік ашық. Ең негізгі бүгінгі шара мынау Есілдің бойындағы амфитеатрда біздің үлкен гала концертіміз өткізіледі. Астананың сол үлкен 20 жылдық мерейтойына байланысты 20 жаңағы біздің сыйлығымыз бар. Лотерея билеті арқылы ойнатылады. Сондықтан біз көрермендерді күтеміз. Келесі ақпарат кешкі 8-де болады. Көріңіздер, әзірге айтарымыз осы. Аман, сау болыңыздар.